Баршаңызға сәлем, сіздермен Үрбіш. Бүгін каналымызда қайнатпалы крем дайындаймыз. Көпшіліктің аузында заварной крем деген атаумен таныс. Бұл сондай қолжетімді, оңай және арзан заттардан дайындалады. Ал сіздер каналға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Ендеше сәттілік. Крем үшін бастапқы уақытта бізге жұмыртқа, ұн және құмшекер қажет. Осы жұмыртқаның үстіне ұн саламыз және құмшекер қосып, миксердің төменгі жылдамдығынан бастап ақырындап миксерлеп бастаймыз. Бізге жаңа ішіндегі барлық қант толықтай еру қажет, сондықтан ерігенше үздіксіз миксерлеңіздер. Міне өзі түсін өзгертіп қоюланып аппақ болып қалады. Енді бұның үстіне аздап сүт құямыз, себебі бұны сүттің үстіне құйып жатқан кезде жаңағыдай кішкене сұйықтау болу керек, құйылуға ыңғайлы болу үшін. Сондықтан аздап сүт құйып, тағы да 30 секундтай миксерлеп жіберіңіз. Енді сүтті қайнатуға қоямыз. Осылай қайнап шыққаннан кейін жаңағы жұмыртқалы массамызды үстіне құямыз. Осы жерде венчиктің көмегімен үздіксіз араластырып тұру қажет және оттың асты әрдайым төмен болу қажет. Шамалы 2 минут өткеннен кейін осылай қоюланып бастайды. Сонда да үздіксіз араластырамыз. 1 минут өткеннен кейін қараңыздар, кішкене тесіктер шығып жатыр, қайнайын деп жатқан сияқты болып. Үздіксіз тағы да араластырамыз. 1-1,5 минут өткеннен кейін осылай қайнап, жаңағыдай бетінде тесіктер үлкейіп, көбейіп шығады. Бұл сізде крем дайын болды деген сөз. Енді оттан алып, басқа ыдысқа құйыңыз. Қараңыз, сұйық болып тұр ғой. Енді бетін пищевой пленкамен жауып, толықтай суыған күтесіз. Одан кейін тоңазытқышқа тағы 1 сағатқа жіберіңіз. Сонда жаңа қатты сұйық болмай, жақсы қоюланып, өзінің формасын ұстайтын кремге айналады. Тоңазытқышта 1 сағат ұстадым. Қараңыздар, бастапқы уақыттан әжептәуір қоюланып қалған. Сіз бұл кремді кез келген тортқа пайдалана бересіз. Әсіресе балды тортқа жақсы үйлеседі. Сүтті қыз, Наполеон, пломбир торттарына қолдана аласыз. Одан бөлек эклер жасағанда қылмынды блинчиктің арасына салсаңыз да болады, начинка ретінде. Міне осымен біздің креміміз дайын. Егер де сіздерге ұнаса, лайк басып, пікір қалдырыңыздар. Сіздермен бірге болған Үрбіш Әмірқызы.